Ал біз спорт күні қарсаңда бірегей спортшыларды насихаттауды жалғастырамыз. Бүгінгі сюжетіміздің басты кейіпкері Данил Мұсабаев. Ол батут гимнастикасымен айналысады. Спорт саңлағы әлемдік ареналарда ел намысын қорғайды. Турнирлерде олжа салып жүрген оғланмен біздің түсіру тобымыз тілдесті. Данил Мұсабаев осы спорт түріне әкесінің ақылы мен достарының кеңесі арқылы келгенін айтады. Талмас талаппен тыңғылықты жаттаудың нағыз нәтижесі оны тек қана алға жетеледі. Небәрі 12 жасында ол әлем чемпионатының жүлдегері атанды. Жарыстарда топ жарып жүрген оғлан жетістікпен жеңіс жолынан жаңылған емес. Призер чемпионата мира это было во Франции. 2012 жылы Францияда өткен әлем чемпионатынан екінші орын алдым. Бүгінгі күнге дейін мен де әлем кубоктарында жүлде еншіледім. Сайыстарда алтын, күміс, қола медальдерге қол жеткіздім. Енді мен Олимпиада ойындарына қатысуға ұмтылып жүрмін. Өкінішке қарай өткен жолы ұпайым жетпей қалды. Келесі дүбірлі додаға жолдама алуға тиіспін. Данил Сергей Вертянкиннің қол астында 18 жыл бойы қалт жібермей жаттығу жасайды. Әйтсе де бапкер биыл шәкіртінің Олимпиадаға бара алмағанына қынжылады. Дегенмен жаттықтырушы әлі де дайындықты күшейтіп үмітімізді үздейміз деп отыр. Данил был таким подвижным спортсменом, мальчиком. Данил маған алғаш келген кезде ширақ етті бала болды. Бірден жақсы көрсеткіш көрсете бастады. Батыл спортшы қорқақ емес. Себебі біздің спортшымызда бірінші кезекте батылдық қажет. Өйткені біз өте күрделі элементтер жасаймыз. Батутта секіру бұл балаларға ғана емес ересектерге де ұнайтын өте қызықты спорт түрі. Ол барлық бұлшықеттерді шынықтырады. Әрі тегеурінділік пен төзімділікті үйретеді. Артық салмақтан тез арылуға септігін тигізеді дейді мамандар. Жанбота Рахметуллаұлы, Еркебұлан Бекқожин, Зарина Зұлыпхар, Сарыарқа телеарнасы.